Elimizde kurulus sapasına bakılau küşüytüledi. Bu turalı Önerkasip және Kurulus Ministerliğinin mamandarı xabarladı. Qatan şara qabıldauğa eldegi zansız kurulus sebep bolğan. Bas prokuratura deregince Respublika boyunca 14 qalada 1000-dan astam zansızlık faktisi anıqtalğan. Al ministerlik sonğa 3 yılda sevletçilerge türlü buzuşluqtar üçün 218 әкімшілік хаттама толтырған. Құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық комитеті салынып жатқан нысандардағы жұмысты қадағалаудың жаңа тетігін пысықтап жатыр. Бақылаудың бұл формасы құрылыстың сапасына уақытылы инспекция жүргізуге және бұзушылықтардың алдын алуға мүмкіндік бермек. Құрылыс сапасына бақылауды күшейту мақсатында біздің комитет жедел ден қою шарасы атты жаңа механизмді іске қосуды жоспарлап отыр. Бұл бастама қазір мәжіліс қарауында. Мұны е-құрылыс жүйесінде цифрландыру арқылы іске асыру көзделген. Бүгінгі таңда құрылысқа келгенде жергілікті атқарушы билік тарапынан кетіп жатқан кемшіліктер де бар. Олар көбінесе жер учаскесінің мақсатты пайдаланбауына жол беріп отыр. Сондықтан бақылаудың жаңа тетігі құрылыс сапасын уақытылы тексеруге және бұзушылықтардың жолын кесуге мүмкіндік береді.